Қазақстан ғана емес, аймақтағы бірегей медициналық мекемелер елордада жаңа заманауи емдеу орындары пайдалануға беріледі. Ұлттық ғылыми онкология орталығында жаңа корпус ашылып, қатерлі дертті емдеу ісі жүйелендірілмек. Бұл жерде онкологиялық ауру бойынша 10 шақты орталық құрылады. Мемлекет басшысы бүгін Астанадағы әлеуметтік нысандарды аралап, саналы ұрпақ тәрбиелейтін жаңа орталықтың жұмысымен де танысты. Шерхан Жамбылұлы толықтырады. Сана спорт орталығы елорданың оң жағалауында халық тығыз, оқушы көп ауданда бой көтерген. Мұнда спорт, шығармашылық, білім бағыттар бойынша 29 үйірме жұмыс істейді. Заманауи нысанның жұмысымен танысқан Қасым Жомарт Тоқаев жас өрендерге сәттілік тілеп қолтаңба қалдырды. Кешенде 4000 баланың қосымша білім алуына жағдай жасалған. Спортпен шынығып білімін шыңдаған балалар роботтардың тілін меңгеріп жатыр. Мемлекет басшысы барған келесі нысан ұлттық ғылыми онкология орталығы. Мұнда жаңа корпус салынып жатыр. Тамыз айында пайдалануға берілмек. Ол жылына 6000 науқасты қабылдай алады. Қатерлі ісіктерді диагностика жасауға және емдеуге арналған ең озық құралдармен жабдықталған. Мұнда ғылыми зерттеулер жүргізіліп, ғылыми техникалық бағдарламалар жүзеге асырылады. Сонымен бірге онкологиялық көмек көрсету бойынша ұлттық үйлестірушіге айналады. Бұл корпусты салу денсаулық сақтау саласындағы басым міндеттерді сапалы орындауға мүмкіндік береді, деді президент. Жаңа емхана құтты болсын, керемет екен, мен қазір барып бәрін көрдім. Озық жабдықтар мен қамтылғандар осындай мекеме дүниежүзінде өте аз. Сондықтан бәрі құтты болсын, жұмыстарыңыз сол жерде табысты бола берсін. Отандық медицинадағы тағы бір бірегей мекеме ұлттық шұғыл медицинаны үйлестіру орталығы. Ата айтып тұрғандай, дереу емді қажет еткен науқастарға көмектесер. Авиацияны кеңінен қолданады. Жаңа кешен 250 орынға шақталған. 29 бағыт бойынша емдеу ісін жүргізетін 9 клиникалық департамент құрылады. Президент мобильді компьютерлік томограф және ең озық жүйемен жабдықталған операция залдарын аралап көрді. Осы аймақта бұндай мекемелер жоқ. Шын мәнінде бірегей деп айтуға болады. Сондықтан баршаңызды құттықтаймын. Үлкен жетістік. Жұмыстарыңыз табысты бола берсін. Бұндай мекеме Қазақстан үшін, жалпы халқымыз үшін өте қажет. Сондықтан біздің медицинамыздың үлкен жетістігі деп айтуға болады. Мемлекет басшысы мұндай бірегей нысанның іске қосылуын отандық медицинаның зор жетістігі деп бағалады. Сонымен қатар мекемеге білікті мамандарды көптеп тарту қажеттігін айтты. Ұжым жұмысына табыс тілеген Қасым Жомарт Тоқаев орталыққа арнайы көлік сыйлады. Шерхан Жамбылұлы, Азамат Әміреев, Президент Теле радио кешенінің көмегімен, ұлттық арна.